Алматы облысындағы мемлекеттік қызметкерлер емтихан тапсырып жатыр. Б корпусындағыларға арналған кешенді аттестация бұл өзгеше өтуде. Алдымен тест арқылы қызметкерлердің кәсіби деңгейі мен атқарып жүрген қызметіне сәйкестігі тексеріледі. Сұрақтар негізінен олардың психикалық тұрақтылығы мен тұлғалық қасиеттерін анықтауға арналған. Жетісу жерінде жалпы саны 5800-ге жуық мемлекеттік қызметкер емтихан тапсыруы тиіс. Қазір соның 30% сынақтан өтіп үлгерді. Аталған шара Талдықорғандағы мамандандырылған халыққа қызмет көрсету орталығында өтіп жатыр. Мұнда емтихан тапсырушылар үшін барлық жағдай жасалған. Ақпараттық тақталармен жабдықталған күту залы, медициналық тірек пен асхана да жұмыс істеп тұр. Тестілеу орталығына 47 компьютер қойылған. Бұл тестілеуде мемлекеттік қызметкерлердің құзыретін бағалау болып табылады, және де қабілетті қызметкерлердің мансабын жоғары көтеруге болатын, дәлелдеуге болады бұл аттестация арқылы. Бәрі жақсы өтті. Саспау керек, ең біріншіден өзіне сенімді болу керек деп ойлаймын, ең бірінші. Бірінші қорытындылар бойынша 5775 адамның 10% өте жақсы деген бағасын алып отыр. Қалғандары 80%-ден астамында тиімді деген бағаларын алып отыр. Ал сол 7-6% сол қанағаттандырлықтай деген бағаларын алып отыр.